Аха. Lighting very good. Таксиде келе жатырмыз. Бүгін біз жаңағы мынау сауда үйлерін барып көргіміз келіп жатыр. Өзімізге бір керек заттар бар, соларды қарап алмақшымыз. Фестиваль дейді. Міне Централ Пхукет деген үлкен сауда орталығы. Макдональдс бар екен. Бәрі бар ғой осы жерде енді. Қазір көреміз ішін. Коляскаға не жоқ оларда, иә? Иә, пандус жоқ екен ешқандай. Так, көтеріп кіргізе қояйық онда. Не ол? Қой. Bubble tea дейді ғой бізде. Аха. Бұлар осы жерден шығады ғой. Аха. Оригиналын жеп көру керек. Ой, ішіп көру керек. Болды ғой? Ішеміз ғой. Сефора бар екен. Сефора деген не тағы? Косметика магазин Турцияда да бар. Дәу, дәу балықтар бар екен. Өте үлкен екен мына балықтар. Қазір камераны суға тығып көрейік. Қарайық, қалай көрінеді екен судың ішіне. Мына балалар да қарағысы келіп отыр, қалай болатынын. Біраз адам жиналып қалған ғой көруге. Йо, мынау суға тығып жатыр камераны. Жынды ма деген шығар. Бәрі бар екен, брендтерден. Levi's деген бренд. Көрейік қызыққа бағаларын салып. Мысал үшін баға жоқ. Қазір сұрап аламыз ғой, болмаса. 1200 дейді. Made in from? Made in Turkey. Turkey. Turkey, yeah. Okay, thank you. Қызымызға бір тәтті алып берейін деп жатырмыз. Мистер Донат деген. Қайсысын, Абира? Білмейтін, күшті екен, иә? Выбор өте көп екен. Маған қарашы, ананас. Манго. Бағалар қайда? Мынау ғой, иә, бағасы. В общем, 30 бат болып тұр ғой бағасы. This one, please. Стоп, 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 стоп. Не деп тұр? Only one. Can I pay by card? Okay. It's okay. It's okay. Thank you. Elysionның пончигі күшті екен, дәмді екен. Мынаның бәрі фудкорт. Иә, біз фудкортқа кіріп кеткенбіз ғой, иә? Неше түрлі тағамдар. Мына ютубта өтіп тұрады, өйтіп дрожать етіп тұратын кейк. Не деп айтады? Қайда ол, қайсысы? Аны пісіріп жатыр, соны дәмін көру керек. Анау тұтқан ба, сары? Мынау ма? Иә, осы ғой, знаменитый. Вот здесь. Как? Гусь, да? Утка. Үйрек, үйрек. Басымен бірге пісіріп қойған. Мен наоборот қарап. Иә, басымен бірге пісіріп қойған. Үйректер. Мишленді алған екен, да? Мишлен. Жоқ, дұрыс қой? Мишленнің несін алған? Дұрыс па, знагы? Наградасын алған. Жақсы екен, жақсы екен. Бірақ біз оны жемейміз. Крокодилді қайдан көрдіңіз, апай? Маған крокодил сияқты көрінді. Қанаты, қолдары тұр ғой, аяқтары. Қазір обед болсын, иә, қарнымыз ашсын. Қайта-қайта жей беруге де болмайды. Мынандай информациялық не бар екен, табло. Качествосы жақсы екен, бәрі қозғалысы орысша жазылған мына жерде, көрдіңіздер ма? Туристерге істелінген ғой. Қараңыздар, өте қызықты зат. Осындай кабиналар. Болды. Басқа дым жоқ ішінде. Розетка тек. Көрейік, көрейік. Buy 3 get 15% off. Скидка. Үшеуін алсаң 15% скидка. Көрейікші, мысал үшін. Мысал үшін, иә. Мынандай футболкалар қанша тұрады? 1590. 2000. 2000 бат қой. 2000 батың 28 000 теңге болып шығады. Мынау Ливерпуль команданың жанкүйерлеріне арналған магазин. О, әдемі, әдемі. Күшті екен, иә? Көрсеңші. Жерге қараңдар. Ливерпульдің жанкүйерлері бар ма бізде? Күшті, күшті. Бағалар қандай екен? 900 бат. Так, ненің бағасын көрсетейін? Формасының бағасын көрсетейін. Бар болса, жоқ екен. Міне бағалары мынау 2900 бат. Шорты. 1600 бат. Үлкен, үлкен екен. Мынау сауда орталығы. Екінші жағына өтіп кеттік мына жерде. Мықты-мықты брендтер, Gucci, Prada деген. Бірақ көп түсірген жоқпын, шын айтсам. Кірген де жоқпыз. Қарап-қарап кеттік. KFC-ға келдік. 350 батқа тамақ алдық міне. Мұндай шетте тауықтың еті, мынандай тауықтар фри. Одан кейін 2 стакан, бос стакан береді. Мына жерге келеміз да, қалағанымызша құйып аламыз. Құйшы, мына бір. Қанша ішкіміз келеді, сонша іше береміз. Осындай болу керек қой KFC деген. Қазір көрсетеміз трубочканы қалай алатынын, қараңыз. О. Мұзын да салып алдық. Осындай дәу-дәу тауықтарды жеп жатырмыз. Бізде жоқ осындай екен, иә? Мен көрмедім. Аш, күшті. Мына соустарды жаңағыдай өзің барасың да, ана жақтан керегінше құйып аласың. Біз шықтық сауда орталығынан. Үлкен екен, жақсы. Бағалары арзан деп айта алмаймын. Бірақ керек нәрсенің бәрі бар. Өйткені жаңағы үйдің қасындағы кішкентай магазиндар, анау 7-Eleven деген көрсеткен магазиндар, олардың бағасы қымбаттау, біраз қымбат, бір жарым, екі есе қымбат. Сол қайтып келатырмыз. Бүгін көп қыдырмай үйде болып бассейнге түсіп, солай демаламыз бұйырса. Біз отелімізге келіп, бассейнге түсіп, кішкене демалып, енді далаға шыққанбыз. Қазір мына базардан бір-екі киім алу керек. Майка, яғни осындай мен үстімдегідей. Мына жерде қараңызшы, мына тамақ жейтін жер ғой. Даланың тамағы Таиландтың. Көп қой адам деген. Қазір мен сізге бір нәрсе көрсетемін. Аппетитіңізді ашып жіберетін нәрсе. Can I record? Thank you. О. Ишнай, ишнай. Қалай, күшті ма? Жейміз ба, жемейміз ба? Жейміз ба? Не болып түріңе? Жоқ, жемеймін. Жемей ақ қояйық иә пока. Тайцы бұлар өздері жемейді екен бұны. Бұл жаңағы туристер келген кезде барлығы сұрайды екен. Құрттар қайда, жаңағы шегірткелер қайда деп. Сосын бұлар ойлайды екен, бізге гид айтты ғой. Сосын бұлар сондай тамақ жейді екен деп, бұлар пісіріп соны сатады екен. Негізі көп емес бұндайлар. Өздері бірақ жемейді оны бұлар. Жейтіндер де бар, жемейтіндер де бар, сондай ғой. Туристер үшін әкелген ғой. Иә, көбінесе олар сондай прикол ұстайды да. Сіздер құрттар жейсіздер ма деген кезде біз сіздер жейтін шығар деп ойлап жүрміз ғой. Келген туристердің бәрі сұрайды дейді ғой. Иә, сол. Болды, футболка, майка алып алдық. Ар жақ қой біздікі келесі. Так, балық жеуге келдік. Мынандай әдемі балықтар. Дәмі күшті. Қазір көрсетемін сізге. Мынандай скумбрия аламыз, содан кейін окунь дейді, сондай алайын деп жатырмыз. Алабұға ғой бізше. Өздері окунь, окунь дейді бізде көрсе. Алады. Скумбрия один? One скумбрия, one окунь. Пополам. С собой. Пополам. No, here, where I can sit? Yeah, yeah, now, now. Okay. Okay. Do you have rice? Rice, just rice. Okay. Күрішімді алып алдым. Қазір балығым дайындалып жатыр. Қазір көреміз. Тамағымыз дайын болды. Қараңыздар. Морской окунь ғой бұл деген. Тамаша. Скумбрия әлі дайындалып жатыр. Ендеше мынаны жейміз. Ас болсын. Ас болсын. Көресің бе дәмін, көрші, камераға айтшы. Бісміллә. Қалай екен? Күшті екен мынау. Ә? Мангалға піскен ғой, отқа. Шоққа. Жақсы да дайындайды екен балықты. Күшті ма? Шынымен күшті. Келгенде обязательно жеңіздер. Так, қазір скумбрия келсін. Бұл жақта лимон жоқ, лайм или лимонграсс береді балыққа, вообще тамақтарға. Осыны қосу керек. Балыққа постоянно не ғой? Балыққа біз әрқашан лимон қосамыз ғой. Олар мындай лайм қосады екен. Скумбрия да келді. Давай сығып кетші үстіне. Күшті скумбрия жақсы негізі. Дәмі қайта дәмдірек. Күшті ма? Скумбрия өте дәмді. Мен де көрейінші дәмін. Мен де қолмен. Супер. Өте дәмді. Скумбрияны алсаңыз, қателеспейсіз, өкінбейсіз. Әдемі. Аш қалмайды екенсің. Пхукетте, Таиландта жалпы. Рахмет сіздерге. Бізбен бірге болыңыздар.